Алтайдан Атырауға, Ертістен Еділге, Арқадан Алатауға дейінгі ұлан ғайыр дархан даламызда көне ғасырлардың сырын сақтаған, құпиясын бүккен түрлі-түрлі жәдігерлер бар. Қаншасы байтақ даламыздың кеудесінде көміліп жатыр. Қаншасы ата-бабадан мұра боп, бүгінгі буынның қолында, үйінде немесе мұражайларда сақтаулы тұр. Біздің заттар жайлы ақпар бағдарламасының да негізгі тақырыбы осындай құнды тарихи дүниелер. Бүгінгі бөлімде сонау Леонардо да Винчидің заманында туып, талай-талай ғалымдар мен шеберлердің қолынан өтіп, дамып, жетіліп, бүгінге дейін жеткен тігін машинасы жайлы айтатын боламыз. Сондай-ақ қазақ жеріне келіп, жергілікті халықтың тұрмысына араласып, тіршілігіне еніп, ата-әжелеріміздің тұрмыстық өмірінен өзіндік орын алған белгілі дүниелер жайлы тереңірек толғаймыз. Ендеше бүгінгі бөлімнің басты кейіпкерлерін қысқаша таныстыра кетелік. Арза Тұрсынзада, Алтын Орда авторлық дизайн үйінің негізін қалаушы, Республикалық ақпараттық ағарту штабының төрайымы. Қазақтың мәдени өміріне, өнеріне елеулі үлес қосқан Арза Тұрсынзада қызының бүгінгі жетістігі жоғарыда айтып кеткен көне тігін машинасымен тығыз байланысты. Бала кезінен әжесінің тәрбиесін көріп, тәжірибесін сіңіріп өскен ол, қазіргі таңда сол кісіден мұра боп қалған қадірлі дүниесін өзінің жеке мұражайының төріне жайғастырған. Райхан Кусаинова, дизайнер, Нұр Сұлтан қаласы, Қазақ ұлттық өнер университетінің дизайн оқу шеберханасының меңгерушісі, оқытушы. Райхан Шаймерден қызында өнерге әкелген дүние анасынан қалған тігін машинасы. Балалық шағында қызық көріп ойнап, кейін кішігірім заттарды тігіп, әуестеніп жүріп осы мамандыққа деген құлшынысы артып, аталмыш саланың биігіне көтеріліп, бүгінде студенттерге дәріс беріп, оларды дизайн өнерінің тігін ісінің қыр-сырына баулып жүр. Төлеу Аймағанбетова, филолог, лингвист. Төлеу апамыз қазақтың тілін, салт-дәстүрі мен әдет-ғұрпын зерттеп, қазіргі күнге аса қажетті ақпараттармен бөлісетін көлемді еңбектің авторы. Бүгінгі бағдарламамызда ол қазақтың өнерімен тұрмысы, қыз-келіншектердің еңбегімен міндеті бағытындағы ойларымен көзқарасын ортаға салатын болады. Біздің аналарымыз балаларына үйінің ішіне әшекей шүлекейлердің бәрін өздері тігіп, өздері қолдан жасаған. Ендеше тігін мәшинесіне қайта оралайық. Кейіпкерлеріміздің қолындағы жәдігерлердің тарихына бойлап көрелік. Мына мәшинені айналайын мен осы мұражайыма алып кеп қойдым. Бұның орны мен үшін енді ерекше. Ең алдымен бұл апамның көзі, апамның сөзі, апамның шежірелі өмірі, апамның алақанын тиген, апамның жылуын жеткізген мәшине бұл мен үшін. Бала кезімден білем бұл машинка біздің үйде осы көрініп тұрған жерде тұратын. Әр қайсымыз осымен кейде ойнаймыз, анамыз ұрсады. Бірақ қозғамаңдар, тимеңдер деп айтқан жоқ. Үйде барлығымыз жеті баламыз үйде. Ну енді үлкен ағам ғана білмейтін шығар. Мен тетелес Мұхтар деген ағам болды 62 жылғы. Екеміз осы машинада тікпегеніміз жоқ енді. Былғарында тігетін, матаны да тігетін, енді барлығын үйренетінбіз. Анам үйде істігетін, киім, көрпе, құрақ құрайтын. Содан көріп өстім осы машинканы. Үй ішінде қандай да бір өзгеше зат тұрса, бала көңіл қашан да оған қызығушылықпен қарап, ұстап, қозғап көретіні анық. Мінекей, осындай әуестіктен басталған әрекет біздің кейіпкерлерімізді бала шағынан тігін машинасының жұмысына баулып, болашағына деген бағытын анықтап бергендей. Апам келімден мәшінеге отыр деп, осы мәшінеге мен бауытты кішкентай кезімнен сол бірінші кластан бастадым ғой деп ойлаймын. Өте кішкентай бір 6-7 жасымда бастадым мен. Апам көбінесе өзінің үстіндегі киімін әдемілеп, жаңағы камзолын,
Сонан кейін басында кемешек болды. Сол кемешекті әдемлеп тұрып өзі тігетін, кестелейтін біз. Мұндай тігін машиналарын көптеген үйлерден кездестіруіміз мүмкін. Өйткені өткен ғасыр таза еңбектің, күш қайрат жұмсалатын маңдай тердің заманы еді. Аналарымыз істігіп, үйдің сәнін келтіретін көрпешелерді өз қолдарымен жасаған болатын. Алайда бұл мәшинелер қайдан шықты, кім жасады, қазақ жеріне қалай келді? Осы жайлы аз кем мағлұмат беріп өтелік. Сонау 15-ші ғасырда Леонардо да Винчи алғашқы тігін машинасының жобасын сызды. Кейін 1755 жылы Карл Вайзенталь бір жіпті тігін машинасын жасап шығарды. Одан кейін 1834 жылы Уолтер Хант бұл құрылғыны одан әрі дамыта түсті. Алайда аталған авторлардың жасаған машиналары тігін тігуге аса қолайлы бола қойған жоқ. Өйткені ол машиналар өте сондай онша қолайлы болмады. Олардың машинкасы, оның механизмі матаны былай қазіргі заманда сияқты жатқызып кететін емес, былай ұстап кететін да оны. Ол өте ыңғайсыз болды. Өйткені оны о кезде машинкаларды үлкен парус тігуге қолданған. Бірақ солар біраз ол 1755 жылдары сол кездерде 18-ші ғасырдың орта кезінде сол кезде бірнеше машиналар шығып патент инені патент қалды. Вообще негізі Голландияда шыққан екен. Бірақ мынау Зингер машинасы, осы машинка Зингер. Оны Исаак Зингер деген инженер кезінде бір осындай кішігірім тігін цехында механик болып жұмыс істеген ғой, осы машиналарды жөндеп. Бірақ сына берген қожайынның қоласында жұмыс істеп жүрген ғой. Сол кезде айтқан мына машиналар сына береді бұны. Енді айтады, енді бәлкім сен сондай керемет болсаң осыны істеші, істей алмайсың, сен да оны енді бәрін уже істейтін ештеңесі қалған жоқ, все придумали деген сияқты. Бірақ ол кісі спорласып 11 күннің ішінде осыны жақсылап істеп, осындай жақсы қып шығарған машинаны. Ол кісі тек қана инженер емес, сондай предприимчивый кісі болған ғой. Мына инені ғана патентқа алған, осы машинаның осындай инені машинаға осылай қойып тігу керек дегеннен. Соны патенттап алып, содан кейін сол кісі бүкіл осы дүние жүзіне таратқан осы Зингердің аты шықты ғой. Зингер ашқан жаңалық, оның ойлап тапқан механизмі қазіргі күннің де талабына жауап бере алып тұрғандығына таң қалмауға болмайды. Олардың осы кезге дейін жетіп, қазірдің өзінде жұмыс істеп тұруы да әйгілі механиктің шеберлігі деуге әбден болады. Кейіннен бұл машиналар Ресейге де келді. Ресейде Зингер атты тігін машинасын жасайтын фирмалар ашылып, алыс жақын елдерге таралып, кешегі кеңес дәуірінің көркі мен келбетіне осы құрылғылар да көп еңбек сіңірді. Қазір машиналардың фирмалары әртүрлі ғой, Японияда да бар шыққан, Германияда неде. Но мынау Зингер деген машинка енді сол әлі күнге дейін келе жатыр, солардан қалмай. Мінекей, аталмыш машиналар елдің тұрмысына еніп, біздің халықтың да күнделікті өмірдегі жан серігіндей болды. Қоғамның бейнесі де осы арқылы жаңарып, түрленіп отырды. Осылайша, әжелеріміздің, аналарымыздың алтын саусақтарының іздері қалған, адал маңдай терлері тамған қадірлі бір дүниемізге айналып кетті. Апамның әрбір жасаған ісі, әрбір жаңағы өмірлік ұстанымы менің осы күнге дейін жаңағы көз алдымда жаңғырып тұрады. Тек қана істегетін мәшіне емес, бұл тек қана апамның көзі, бұл жәдігер емес, бұл ең алдымен сол заманның үнсіз үні маған жеткен. Осы мәшінемен мен осы бүгінгі үлкен Алтын Орда деген ұжымның негізін қалаған осы мәшіне. Әйел дейді, бір қолымен бесік тербетеді, бір қолымен әлемді тербетеді дейді. Ал енді әлемді тербету дегенді мен өзімше былай ұғынам, мынау баласын қалай тәрбиелесе, сол өскен ұясында не алады, нені ілет, ұшқанда. Мінекей,
сол деңгейдегі азамат боп шығады. Егер балаға дұрыс тәрбие ана тұрғысынан, оның ішінде әке тұрғысынан дұрыс тәрбие берілсе, келешекте еліміздің жақсы-жақсы азаматтары елімізді, отанымызды көркейте түседі. Бұл тігін машиналары адамзат өміріне өзгеше бояу берген сәтті туынды. Қарым-қабілетті, қиялды, шығармашылықты дамытып, тұрмыс тіршілікті алдыға жылжытқан құнды дүниелер. Мен көрпелердің вернисажын жасағым келді. Неге оны жұрт көрпе деп менсінбейді? Сол көрпенің үстінде қаншама қазақ баласы өсті, қаншама қазақтың ұрпағы өсті, қаншама алыптар, абыздар өсті сол көрпенің үстінде. Жаңа көрпеге некімен домаламаған бала жоқ, жаңа жантаймаған ақсақал жоқ, былай қарап отырсаң. Сонымен ойладым, осы көрпені мен заманауи атпен бір тренд қып шығарайын істедім. Бір жақсы мына машинаның ішінің барлығы темір. Қазіргі машинамен кішкен жұмыс істесең сынып қалады. Анасын ауыстыру керек, мынасын ауыстыру керек. Ана апамның жарықтық ай деген сөзі бар еді, сол мына жарықтықтың ештеңесін ауыстырған жоқпын әлі. Сол ішінде ол ең алғаш заводтан қалай шықты, сол күйінде тұр. Бұл машинка өте ауыр. Өйткені бұның бүкіл нелері, құрамы, бәрі осы сапасы жоғары темірден жасалған. Сондықтан мүмкін бұлардың әлі күнге дейін жұмыс істейді. Тока майлап, тазалап отырса болды. Қазіргі современный машиналар, джип жеңіл, бір қолмен көтеруге болады. Бұлар бәрі пластик, пластмасса. Бұл машинка, мынау, например, егерде бір жерден көшіп қонып жүрсең, ештеңе болмайды бұған. Даже құлап қалғанның кезінде де сынбайды. Мынаны түсіріп алсаң, не дұрыс бірдеңесін ашып жапқанда дұрыс жаппасаң, сынып кетеді. Сондықтан бұлардың сапасы енді саны көп болғанмен сапасы төмен кішкене. Бұл машинкалар мынау, например, егерде былғары тігем десең, не бір созылатын мата тігем десең, уже бұның саймандарын ауыстыру керек, инесін ауыстыру керек, лапкасын ауыстыру керек. Содан кейін бұның свет болмаса, бұнымен тіге алмайсың. А мына машинаны қараңғыда майша мен отырып тіксең де бола береді, қолмен бұрап отырып. Не мына машинаны аяқ машинада қып жасауға болады. Столы болса, мына жерде ремені бар, соны қосып аяқпен де тіге беруге болады. Қолмен де бұрап тіге беруге болады. Міне әлі күнге дейін тігеді бұл машинка. Тек қана майлап, осын тазалап отырса болды. Қыз бала үшін тігін өнері қашан да қымбат, киелі, қадірлі өнер. Оның өзіндік қырсыры, қызығы мен қиындығы бар. Жалпы әйел затының өмірінде тігін өнері мен қол өнер саласы маңызды рөл атқаратыны да сөзсіз. Тігін өнері енді біріншіден ұстамдылыққа тәрбиелейді. Мысалы үшін кесте тігетін біз кезімізде. Кестелеу барысында немесе тігу барысында аса ыждахаттылықты, аса тиянақтылықты талап етеді. Уақыт өтер, заманалар ауысар. Артымызда жасаған игі ісіміз бен дана сөзіміз қалады. Ұлттың ерекшелігі мен асыл қазыналары да ешқашан ұмытылмақ емес. Сондай-ақ, халықтық қасиеттердің, жылдардың, дәуірлердің көрінісін сақтап, сол бір кезеңдер мен тұлғалардың көзі болып, осындай асыл жәдігерлер қалады. Тілі болса, аталарымыз бен аналарымыздың өмірі мен өнері жайлы сөйлеп, ақтарлар едау. Дегенмен көргеннен естіп, тыңдап, жазбалардан оқып, бұндай дүниелердің қымбат екенін, киелі екенін түсінуге болады. Ескі болса да, бүгінгі заманның жаңа талаптарын игере алмаса да, өз кезеңінде азаматтың жүгін жеңілдетіп, тұрмысын көркейтіп, шығармашылық тұлғалардың қиялын қанаттандырған, бұл тігін машиналарының қадір қасиеті ешқашанда қолдырамақ емес.